Алматыда 1500-нан астам тұрғын қатысқан қысқы жүгіру марафоны қорытындыланды. Биылғы марафонда жасөспірімдер мен ересектерден бөлек 60 жастан асқан 70 жастағы адамдарды белсенділік танытты. Мәре сызығын алғаш кескендер 200 мың теңге көлеміндегі жүлде қорын өзара бөлісті. Жүгіру спортына қала тұрғындарының қызығушылығы жыл санап артып келеді, дейді ұйымдастырушылар. Биылғы жарыс Әл-Фараби даңғылынан басталып Гагарин көшесіне дейін жалғасты. Жалпы ұзындығы 10 шақырым. Салауатты өмір салтын насихаттайтын мұндай игі шара алдағы сәуір айының 19 күні тағы да өтеді. Онда әлемнің әуесқой спортшыларына жиналған 18 мыңнан астам адам қатысады деп күтілуде. Жүгірумен 4 жылдай айналысамын. Профессионал емес, любитель ретінде айналысамын. Осы Алматы марафонға байланысты осы қысқы забегте қатысып отырмын. Көңіл-күйім өте керемет. Салауатты өмір салтына қолдаймын. Және де барлық адамдарды, халқымды осыған тартуға үлесімді қосып жүрмін.